Бүгін кіші кілікі қолқының ұйқысын ғадаттегі шәйтеш таушы түгіл, бейік диварларыны жеміруші экскаватор бөлді. Күршідегіне бір юлы екі техника үшілей. Кіші кілікі бестесінде ең зұр биналарының бірсін сүті үшін ауыр техникінде 5-ші сентябр күні өкілі шыл күннен баша берді жилге тузан құтырына, енді автомобилерге қымаша олығы етмес үшін аны мақсус ұратып алғанлар. Техниканың ішлегенін суд приставлары күзетті ұзақ вақытта ұзмады. Бинаның құжасы Әлі Ғалаудинов көрінді әйтуінше, жер үшестігін 94-ші елда сатып алған ұлшақта бұрын Биіктау районына қарай. Әлек 2013-ші елға қадар мұнда түзіліш алып бара, бинаның склад үшін файдалана. 98-ші елда бұл территория Қазанға көше, 6 елілік жер үшін құжа білен Қазанның башқарма комитеті арасында суд ішлері баштана. Шәхараны законсыз түзілген деп тануыны сұрай. 13 году. Были все суды со мной. 2013 жылда бұл еш бойынша суд башланды. Менде бинаның хужасы икенін испатланған документ бар еді. Судтан сан аны ғамелден шығардылар. Мен мұны законсыз деп ойлайм. Суд қарарына негізленіп, шәхәр бинаны мұннан алуыны тәләп етті. По этому зданию, которое сносится сегодня. Бүгін сүтілі тұрған бина законсыз деп табылды. 2013 жылының мартында Совет районы суды шындай қорар шығара, шынки оны түзігі рөқсет алынмаған бұла. Демек, бұл үш иратында қорқыныш тудырала. Бүгін екі ақ көзге көз ұшырашты, бәхәсләшіп алырға да үлгірәлер. Суд приставлары өз білдігі білен түзілген құрылманы сөйті тұрында суд қорарын өте. Милікші шәқси тұрақ түзіліші үшін белгіленген участықта бина сала. Милікші суд қорарын шәқсен өтемәу сәуіплі, ол мәжбүрі рәуіште сөтілі. Өзі сөтмеген үшін Әлі Ғалаудинов үстеме ақша төлерге тиеш бола. Ол қазір дұрыслықны юғары сұтта әзілемекші. Бұйылғына Қазанда 20-ден артық бинаны сөттелер. Руслан Сындинов, Рәмзіл Ғарипов, Яңа ғасыр каналы.